Сәлем қайырлы күн оқырман. Бүгін сіздермен жұмсақ болып шығатын, дәл базардағыдай болып шығатын, базардағыдан да артық болып шығатын, дәл осындай сосисковый тестенің пісіру қыр-сырларымен бөлісетін боламын. Видео қызық болса соңына дейін қарап, міндетті түрде жоғалтылмас үшін каналыма тіркеліп, қоңырауша белгісін басып қойды ұмытпаңыздар. Алдымен жылы суымызға тұзымызды, дрожжымызды, сұйық майымызды және бір дана жұмыртқамызды салып, жақсылап араластырып, ұнымызды салып алатын боламыз. Жақсылап еліп, қолдың көмегімен жұмсақ қамыр дайындап, осылай ашытуға қойып қоятын боламыз. Оған дейін сосискаларымыздың барлығы егер қатқан болса, ыстық суға салып, 10-15 минуттай уақыт сосискаларымызды жібітіп, дәл осылай сырттарын ашып аламыз. Енді ашыған қамырымызды алып, дәл осылай екі бөлікке бөліп, жақсылап тұндыруға қойып қоятын боламыз супала жасап. Достар, керекті заттардың барлығының граммасынан осы видеоның төмен жағына қалдырам, міндетті түрде қарап жасап көріңіздер. Дәл осылай тынған қамырымызды аламыз да, бірінші қолдың көмегімен, сосын оқтаудың көмегімен дәл осылай қалыңдықты жайып алатын боламыз. Барлығын жайып алғасын видеодағыдай етіп кесіп шығасыздар да, сосискаларымызды алып, осылай шетінен дәл видеода көрсетілгендей етіп, өрілгендей болып, әдемілеп осылай айналдырып түйіп аласыздар. Жетпей қалған жеріне келесі қамырды кесіп жібересіздер де, азғантай ғана жалғап жібересіздер. Дәл осылай барлық сосискаларымызды осылай өзінің қамырына орап, алдын ала дайындап қоясыздар. Бұны еш уақытта тындырудың да қажеті жоқ. Дәл осылай дайындаған күйінде осылай қатты қызымаған майымызға, май қатты қызып кетсе, сырты пісіп, іші шала пісіп қалуы мүмкін. Сол үшін қатты қызбаған, орташа қызған майда осылай сосисковый тестелерімізді екі бетін аударта отырып қызартып, қуырып пісіріп алатын боламыз. Осымен сосисковый тестені дәл осылай дайындайды. Дәл осы сосисковый тестенің қамырынан бауырсақтар дайындасаңыздар да өте күшті. Мен қалған қамырына осылай жұмсақ етіп бауырсақтарымды пісіріп алдым. Видео сіздерге ұнаған болса, пайдалы болған болса, жоғалтылмас үшін міндетті түрде каналыма подписаться жасап, қоңырауша белгісін басып қойды ұмытпаңыздар. Дәл осылай жасап пісіріп, дәл осындай аджикамен не болмаса кеш келген соуспен жесеңіздер, вау, мощный кетеді ғой. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Назарларыңызға рахмет.